Мен балаларды шынымен жақсы көремін. Оқу орталығын ашудағы басты себептерімнің бірі де осы еді. Себебі бала біздің болашағымыз, бүгінгі баланың білімі мықты болмаса, ертеңгі болашағымыздан қандай үміт күтеміз? Қазіргі кішкентай бүлдіршіндердің ішінде ертең елге қызмет ететін мықты дәрігер де, білімді адвокат та, әділ депутат та, тіпті болашақ президент те отыр. Сондықтан әр баланың сапалы білім алуы жай ғана ата-ананың емес, мұғалімнің де маңызды міндеті. Мен үшін бұл бизнес тек табыс көзі емес. Менің бұл саладағы ең бірінші мақсатым балаға жақсы білімнің негізін қалыптастыру, оның өзіне деген сенімін ояту, болашағына дұрыс бағыт беру. Әр бала өз қабілетін ашуға, дұрыс ортада білім алуға лайық. Оқу орталығы жай ғана сабақ өтетін жер емес, бұл баланың арманына алғашқы қадам жасайтын орны. Сол себепті өз жұмысымды тек оқытуды емес, баланың тұлға болып қалыптасуын, еркін ойлауын, өз күшіне сенуін де маңызды деп санаймын. Мен осы іске жүрекпен келдім. Сондықтан да менің осы оқу орталығым жай ғана ашылып, кейін жабылып қалатын орталықтардың қатарында болмайды. Өйткені мұнда тек бизнеске, кәсіпке деген қызығушылық емес, балаларға деген шынайы махаббат пен жауапкершілік және үлкен миссия бар. Егер сіздің оқу орталығыңызда қандай да бір мәселе болып, қай жерден қателесіп жатқаныңызды білмей жүрсеңіз, маған консультацияға келіңіз. Бірге отырып қателікті табайық.